Ассалаумағалейкум, достар! Арнаға қош келдіңіздер. Бүгін сіздер 11-де 10 көлемді үйдің сызбасымен танысатын боласыздар. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Ал ендеше бастайық. Бірінші бізде кіреберіс және коридор. Оның көлемі 6,20 да 1,80. Келесі бізде жуынатын бөлме. Оның көлемі 3 де 2. Келесі бізде ас бөлмесі. Оның көлемі 3,60 та 3. Келесі бізде бірінші жатын бөлме. Оның да көлемі 3,60 та 3. Келесі бізде екінші жатын бөлме. Оның көлемі 4 те 3. Соңғысы бізде зал. Оның көлемі 9,20 да 3,60. Құрметті достар, қазақ тілді арнаның дамуына үлес қосып, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Және де видеоны достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.